Армағайын, бұл мәдениет айнасы бағдарламасы. Бүгінгі хабарда. Қызылорда қаласында 1000 орындық өнер орталығы ашылды. Орталық музейде бір шаңырақ астында деген атпен бейнелеу және қолданбалы өнер туындыларының көрмесі ұйымдастырылды. Алматыда қазақстандық фотограф Валерий Каренчуктың сондай жақын Бали аралы атты фотокөрмесі ашылды. 19 наурыз жаңару күнінің мағынасын білесіз бе? Құранды ер мен қозы құйрық атты ердің айырмашылығын білесіз бе? Бүгін 19 наурыз жаңару күні. Наурызнама бойынша бұл күні ағаш отырғызылады. Қазақстанның түкпір-түкпірінде көшет отырғызылады. Бұл ел өмірінде жаңа кезеңнің, жаңа күннің басталғанын білдіреді. Жаңару күні барша халықты ортақ мақсатқа жету жолында бірігуге, ынтымақта болуға үндейді. Ұлыстың ұлы күнінде ұлттық дәстүр дәріптеледі. Республика бойынша 10 күндікте 10 мыңнан астам мәдени іс-шара өтеді. Бірақ Наурыз мейрамы 10 күндікпен ғана шектелмейді. Еліміздің барлық өңірінде өтетін халықтық мерекелер мен мәдени-спорттық іс-шараларға ерекше назар аударылады. Сонымен қатар, мереке аясында этноауылдар құрылып, жәрменке, концерт, спорттық жарыстар және тағы да басқалар ұйымдастырылады. Әлемдегі ең көне былғары ерді археологтар Қытайдың Янхай зиратынан тапқан екен. Ғалымдарды салтатты әйелдің қабіріндегі бұл ер тоқым таңғалдырып отыр. Жалпы, бұл ер тұрман ашамай, қазақы ер, құранды ер, айбас ер, үйрекбас ер, адай ері, шаппай ер сынды бірнеше түрге бөлінеді. Алдыңғы бағдарламада біз қазақы ер туралы айтқан едік. Енді бүгін Әбілхан Қастеев музейінің төрінен орын алған өзге де ер тоқымға тоқталамыз. Жалпы құранды ер атауында тұрғандай бірнеше ағаш бөліктерден құралып жасалатын болғандықтан құранды деген атауға ие болған. Дәл осындай құранды ердің бізде көрші елдерде, өзбектерде бұхар ер деп аталатын 38-40 бөліктен құралатын ер түрлерде кездеседі. Ал біздің қазақтың құранды ері көбінде 18-20 бөліктен кездеседі. Енді орналасқан жерлері көбінде оңтүстік Қазақстан, батыс Қазақстан және де Жетісудың кейбір өңірлері кездеседі. Құранды ердің жаңағы қазақы ерден айырмашылығы, қазақы ерді көбінде бір ағаштың бөлігінен шапса, құранды ерді ағаш бөліктерін қолданып отырған, оған көбінесе қара ағаш немесе қайың ағаштарын қолданған. Себебі жазық жерлерде ағаштың аз болуына байланысты, орманның аз болуына байланысты сонда құранды ерлерді құрастырған. Құранды ер Жетісу жерінде кең таралған. Мұны үйсін ері деп те атайды. Алдыңғы қасы қолға ұстауға ыңғайлы болып келетін бұл ердің әйел адамдарға да арналған түрі бар. Ал қырынан қарағанда жас қозыға ұқсайтын ердің бірі қозықұйрық немесе адай ері. Мұның басқа ер тоқымынан ерекшелігі көннен керіліп жасалатын белдемшесінде. Бұл ер күміс және асыл тастардан бөлек түйе сүйегімен әшекеленген. Ер тоқым Маңғыстау өңірінде көптеп кездеседі. Бұл елдің ерекшелігі басқа ердің барлығының технологиясында ортаңғы бел ағашы болса, бұл ерде бел ағашы болмайды. Яғни ағаштың орнына тікелей қалың көңтеріні тарту арқылы осындай жеңіл ерге айналады. Енді атауын қарасаңыздар, қозы құйрық деп аталып тұр. Себебі басқа алдыңғы қасының басына қарасаңыздар, бұл жаңағы құйрығы кесілген қозыға ұқсайды. Сол себептен де қозы құйрық деген атауға ие болған. Енді бұның көркемдігіне келетін болсақ, көбінесе сүйек, басқа да жаңағы әшекелермен, күміспен күптеген жаңа сүйек әшекелерін көп қолданған. Енді сіздердің алдарыңызда көрсетіліп тұрған бұл тікелей сүйек әшекелермен әшекелеу арқылы, сәндеу арқылы жасалған ер, қозы құйрық ер. Енді бұл бір шетінен жаңағы жас балаларға, жас өспірімдерге құнан тай үйреткен кезде жаңағы осыны қолдануға өте ыңғайлы. Сыр өңірі халықтың асыл мұралары сақталған шежірелі мекен, Тұңғыш қазақ театрының қазығы тағылған жер. Аймақтың киелі сахнасынан сан алуан мәдениет майталмандары мен өнер таланттары түлеп ұшты. Жақында өңірде еліміздің рухани қазынасын толтыруға арналған өнер орталығы ашылды.
Сәні мен сәулеті келіскен өнер орталығының ашылуына еліміздің мәдениет және ақпарат министрлігімен бірге белгілі қоғам қайраткерлері, зиялы қауым, еңбек ардагерлері, қоғамдық ұйымдар өкілдері қатысты. Іс-шараға келген қонақтар жаңа орталықты аралап, Сыр өңірі өнер тұлғаларының экспозициялық картинасы және Сыр өңірі түркі өркениетінің бесігі атты көрмені көрді. Қаншама тұлғалар кет міне бүгін өмірінде өнеге бар үлгісі. Министр ханым өзі ортамызда белгілі көпшілікке мәлім жүзі. Қадамыңыз қайырлы құтты болсын. Қадірменді Аида ғалымқызы айқайлы. Зәулім ғимаратта симфониялық және ұлттық өнер бағытындағы концерттік бағдарламалар, түрлі форматтағы қоғамдық іс-шаралар өткізіледі. Мың адамдық мәдени нысанның іргетасы 2022 жылдың 42 айында қаланған болатын. Жалпы, Сыр өңіріндегі мәдениет пен өнер саласында көптеген жаңалықтар бар. Былтыр жыраулар үйі ашылса, биыл облыстық өлкетану музейінің құрылысы басталды. Өңірдің 7 ауданында заманауи руханият орталықтары салынып жатыр. Енді балалар мен жасөспірімдерді өнерге баулайтын шығармашылық академиясы бой көтереді. Наурыз мерекесі қарсаңында Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық музейінде бір шаңырақ астында атты бейнелеу және қолданбалы өнер туындылары көрмесі өтті. Іс-шара Наурыз рухын көктемнің көркем көрінісімен қазақ халқының мәдениетін, тұрмысын бейнелеген шығармашылық жұмыстарды бір арнаға тоғыстырды. Экспозицияда Қазақстандағы ең танымал суретшілер мен қолөнершілердің жүзге жуық шығармасы көрермен назарына ұсынылды. Көрменің басты ерекшелігі мұндағы туындылардың дені Наурыз мерекесіне арнап салынған әлі сиясы деппеген жаңа дүниелер. Мен кәсіби суретші емеспін. Бұл менің хоббиім. Апта сайын тауға шығудан шабыт аламын. Қазақстанның табиғаты керемет. Бізде тау ғана емес, шөл де, көл де, шатқал да бар. Яғни табиғатымыз тамылжып тұр. Көрікті жерлерді қағаз бетіне түсіре бергім келеді. Осы музейде үшінші рет көрмеге қатысып отырғаныма, менің жұмыстарымның таңдалғанына өте қуаныштымын. Бір шаңырақ астында көрмесі отандық сурет өнерінің алуан түрлілігі мен тереңдігін паш ететін аса ауқымды іс-шара. Мұндағы әрбір шығарма келушілердің көңілінен шықты. Бұған қоса көрмеде заманауи интерпретациядағы тоқыма суреттер де орын алған. Сондай жақын Бали аралы. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде ашылған қазақстандық танымал фотограф Валерий Каренчуктың фотокөрмесі осылай аталады. Каренчук объективі арқылы көрермендерге жұмбақ аралдың сан түрлі қырын ашады. Әрбір кадр сол жердің ғажайыбын бейнелейді. Әр жұмысы әлемге махаббатпен қарайтын шынайы суретшінің терең көзқарасына толы. Сондай жақын Бали аралы фотокөрмесі таңға жайып жердің сұлулығы мен сиқырын көруге және сырт көзден жасырылған сәттерді дарынды фотографтың объективі арқылы сезінуге мүмкіндік береді. Валерий Каренчук көрікті табиғатты ғана емес, сонымен қатар жергілікті тұрғындардың жан дүниесін, еңбекқорлығы мен бейнелейді. Адамдардың, жануарлардың және күріш алқаптарының фотосуреттері жаңа өлшемге ие болып, көрермендердің көз алдында жанданады. Көрме Индонезиядағы Бали аралының әсем табиғатына арналған. Бір жағын мұхиты мен екінші жағы Бали теңізімен шектескен таңғажайып аралы. Ол жерге қысқы каникул кезінде бардым. Бізде қыс қой, ал ол жақта жайнаған жаз, таңғаларлық құбылыс. Мен жалпы адамдарды суретке түсіретін. Сондықтан маған ол жерде мүмкіндік мол болды. Әрбір сапырылысқандар кеңес дәуіріндегі 1 мамыр, 9 мамыр секілді мерекелер еске түсіреді. Фотоаппаратты қолға алып түсіре бастағанда, жергілікті халықтың барынша жымиып суретке әдемі түсуге тырысатыны байқалып тұрды. Әрбір кадр көрерменге Бали аралының ерекше әрі қайталанбас атмосферасын ашады. Фотосурет өмірдің жарқын жақтарын көрсету керек. Советтік фотосүйер қауымның басты қағидасы осы болды. Күйеу балам Иван екеуміздің осы тұрғыда көзқарасымыз ортақ болып шықты. Қызым Ольга онымен Индонезия аралына танысқан. Иванның бізден айырмашылығы оның кәсіби білімі бар. Джакартадағы университетте оқыған. Содан кейін Америкада 2 жыл фото дизайнер мамандығы бойынша тағылымдамадан өткен.
Мен классикалық бағыт ұстанатымын. Оның жұмыстарын көріп, сол техникаларды қолдана бастадым. Көрмеде айналадағы әлемнің сұлулығын күнделікті қарбалас тіршілікте байқамай, жүргеніміз жайлы ойға батасың. Валерий Каринчуктың фотосуреттері әр түрлі мәдениеттер арасындағы алтын көпірге айналып, көрермендерге көрме залынан шықпай-ақ, Бали аралының ерекше атмосферасына енуге мүмкіндік береді. Суретшінің қызы Ольга Каринчук пен күйеу баласы Иван Шарифуддиннің шығармалары да көрме төріне орын алған. Валерий Каринчуктың жұмыстары 47 елде 1000-нан астам халықаралық көрмеде көрсетілді. Ол қызы Ольгамен бірге Қазақстан, Румыния, Литва, Эстония, Ресей және тағы да басқа елдерде 38 жеке тақырыптық көрме өткізді. Ольга Каринчуктың туындылары Испанияның Реус фотомузейінде, Бельгия, Норвегия, Германия, АҚШ, Эстония, Ресей, Швейцарияның жеке және қоғамдық коллекцияларында сақтаулы. Ол ФИАП Халықаралық фотоөнер федерациясының Excellence ФИАП құрметті атағын алған Қазақстандағы жалғыз фотограф әйел. Ольганың жұбай индонезиялық фотограф Иван Шарифуддин еңбек жолын 1986 жылы кәсіби фотограф ретінде бастаған. Құрметті көрермен, еліміз бен шаһарымыздың бүгінгі мәдени келбеті осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.